Украинада ереуілшілер мен тәртіп сақшылары жергілікті уақытпен бүгін сағат 20:00-ге дейін қақтығысты тоқтатуға келісті. Мұндай уағдаластыққа Удар партиясының жетекшісі Виталий Кличко мен Беркут арнайы жасағының өкілдері қол жеткізген. Екі жақты іс-әрекетті доғаруға және бір сағат тыныштық сақтауға уәде беріп отыр. BBC-дің хабарлауынша, тараптар оппозиция лидерлері мен президент Виктор Янукович арасындағы келіссөздер аяқталғанша ымыраласа тұрмақ.